Әл-Фатиха сүресі Құранның бірінші жиі оқылатын, Құран бағыштаған кезде сүрелердің бірі. Әл-Фатиха арабшадан аударғанда беташар сүре. Басқа атауы Әл-Хам, жүктелуі меккелік. Жерге түсірілу реті 5-ші болып. Сүренің нөмірі 1. Сүре жиыны 7 аяттан тұрады. Қазақ халқы арасында айтылатын бисмилля басы Әл-Хамд деп келетін сөзіне міне осы Фатиха сүресінің Құрандағы 1-ші сүре екенін меңзейді. Сондықтан да Фатиха сүресі Әл-Хам сүресі деп аталады. Бұл сүре намаздың әр рәкағатында оқылуы керек. Бұл Құрандағы толығымен жіберілген алғашқы сүре. Бұл сүреде монетаристерді растайтын, сенушілер үшін ізгі хабар болып табылатын, сенушілер мен күнәһарларды жазалау туралы ескертетін, Аллаға ғибадат ету қажеттілігін, қазіргі және болашақ өмірдегі бақытқа апаратын жолды көрсететін идеялар жиынтығы мен Құранның жалпы мағынасы туралы айтылады. Және Аллаға мойынсұнып, бақыт тапқандар мен мойынсұнбай шығынға ұшырағандарды айтады. Сондықтан сүрені кітаптың анасы деп атайды. Мұсылман теологтары мейірімді Алланың атымен бисмилля сөздері басқа аттарымен бірге Құран сүрелерінің бір бөлігі болып табылады ма, жоқ па деген пікірге келді. Сунниттік теологтардың көпшілігі бұл солай деп санайды. Бірақ сунна мен келісім адамдарының арасында мұндай көзқараспен келіспейтін ғалымдар да бар. Мысалы, Шафи аудармашыларының бір бөлігі бисмилляны Әл-Фатиха сүресінің аяты ретінде қарастырады. Бірақ ол оны бұрын болған барлық басқа сүрелерінің бөлігі деп санамайды. Шафиттік экзегеттердің тағы бір тобы бисмилляны Құранның аяты деп санамайды. Алайда шиит аудармашылар бисмилля Құранның барлық сүрелерінің, тіпті Ат-Тәуба сүрелерінің бір бөлігіне екенін сенімді. Бұған дәлел имам Джафар ас-Садиқтың тиісті хадисі болып табылады. Сонымен қатар шиит теологтары әр сүреде бисмилля сүресінің семантиканың контекстінің байланысты өзінің ерекше мәніне ие болатын сенімді. Атап айтқанда, имам Хамейни Әл-Фатиха сүресін түсіндіруде шиитке егер біз бірнеше сүрені дауыстап оқығымыз келсе, Алланың атымен тек басында бір рет оқу жеткіліксіз болатынын айтады. Бұл сөз тіркемесі әр сүренің басында қайталануы керек. Мұның себебі өрнектің нақты мағынасы мен қызметі жағдайларға байланысты өзгеріп отырады.